Дәл қазір елордада Астана марафон 2019 спорттық шарасы өтіп жатыр. Қатысушылар 42 және 10 шақырым қашықтық бойынша өз бақыттарын сынап көрмек. Күннің суығына қарамастан мыңдаған үміткер жарыс жолына шықты. Шара жайлы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев тікелей эфирде баяндауға әзір. Нұршапағат, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Жамбыл. Дәл қазір елордада ауа температурасы 10 градустың шамасында. Өздеріңіз көріп тұрғандай аздап жауын сіркіреп тұр. Алайда ауа райының қолайсыздығына қарамастан бүгін жарыс жолына 5000-ден астам адам шықты. Жалпы биыл ұйымдастырушылардың айтуынша марафонға қатысуға ниет білдіріп тіркелгендердің саны 5000-ден асып жығылыпты. Шамасын байқап көрмек болғандардың арасында шетелдіктер де аз емес. Нақтырақ айтсақ, Астанамызға 27 елдің азаматы марафонға қатысу үшін арнайы келіпті. Тіпті Жаңа Зеландия, Филиппин, Колумбия, Нигерия сияқты шалғайдағы мемлекеттің өкілдері де дәл қазір Астана көшелерінде жүгіріп бара жатыр. Ал олар шара барысында қаламен танысуға бірден мүмкіндік алады. Олай дейтініміз жарыс жолы, Бәйтерек монументі, Әзірет Сұлтан мешіті, Астана арена, Бейбітшілік және Келісім сарай сияқты нысандардың жанынан өтеді. Жарыстың басталғанына 1 сағаттай болды. Жалпы қатысушыларға берілетін уақыт 6 сағат. Осы уақыт ішінде жарыс жолын аяқтамаған спортшылар жарыстан шеттетілетін болады. Әр 5 шақырым сайын бұл қатысушыларға сусынмен су және арнайы сусындар ұсынылып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір 10 шақырым бойынша сынға түскен қатысушылардың алды мәреге келіп өздерінің сыйлықтарын алып жатыр. Ал 42 шақырымға сынға түскендер әлі жарыс жолында жүгіріп бара жатыр. Олар жайлы, жалпы жеңімпаздар жайлы, бүгінгі жарыс жайлы толығырақ жаңалықтарымыздың алдағы топтамаларында тағы да айтамыз. Ал мендегі бар ақпарат әзірге осы. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, ақпарат күтеміз. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев тікелей эфирде болды.